Заңды белшесінен басқан кәсіпкерлердің іс-әрекетіне тосқауыл болмай тұр. Абай ауданында өздерін кәсіпкерміз деп таныстырған азаматтар нысаналы мақсатта берілген жер телімінде ағаш саудасын қыздырып отыр. Онымен қоса, заңсыз сауда орнында ешқандай өрт қауіпсіздігі де сақталмаған. Бұл бойынша аудан әкімі кезекті рет ескерту жасап, тез арада тоқтату қажет екенін жеткізді. Мына жердің көлемі міне, бір қараңыз міне. Көріп отырсыз ба? Бар. Міне мына жердің карталары бар. Осылай ол азамат өз келісімге Абай ауданына қарасты Төлеметов көшесіндегі 877-ші жер телімі 2021 жылы нысаналы мақсат негізінде Болат Жұмаділов есімді азаматқа рәсімделген. Келісім шарт бойынша мұнда сауда орталығы бой көтеретін болып, қалалық жайлы ортаны дамыту басқармасы тарапынан эскиздік жобасы бекітіліпті. Қазіргі уақытта құрылыс басталғанымен учаске аумағында заңсыздық белең алып, құрылыс заттарын сататын орынға айналып кеткен. Заңды белінен басқан кәсіпкерлер ағаш саудасын қыздырып, бүтіндей бір 8625 шаршы метр аумақты өз мақсаттарына пайдаланып отыр. 2021 жылы қыркүйек айында құрылыстарды жүргізу үшін Шымкент қаласының қалалық орта сапа және бақылау басқармасы арқылы құрылыс жұмыстарын жүргізуге рұқсат берілген. Ондағы мақсаты осы 877 жер телімінде құрылыс заттарын сататын эскиздік жобасы келісілген осындай ғимарат тұрғызылу керек болатын. Ол енді қазір бүгінгі күнде құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Орта сапаны және бақылау басқармасы арқылы келісім берілген. Құжаттардың барлығы заңды. Сонымен қатар бүгінгі күнде сол енді 8625 шаршы метр жерде құрылыс жұмыстарының алдында осы ағаш сатумен айналысып жатқан жұмыстар жүріп жатыр. Бүгінгі күнде енді ағаш сатумен бұл жерге болмайды. Барлығы заңның аясында болу керек, жерді мақсатты пайдалану қажет. Жер кодексін пысқырмағандарға бұған дейін де бірнеше рет ескерту жасалған. Нәтижесінде 1 гектар аумақта сауда жасаған 20-ға жуық кәсіпкер арнайы рұқсат етілген орынға көшіпті. Алайда қалған сауда иелері 86 соттық жер телімінде әлі де заңсыз әрекеттерін іске асырып, нысаналы мақсаттан тыс пайдаланып келеді. Олар тиісті басқармаға ешқандай құжат та өткізбеген, рұқсат та алмаған. Жұмаділов Болат деген азаматтың атына тиесілі. Ол кісімен 2021 жылдың тамыз айында осы құрылыс нысанына жобалау құжаттамасы әзірленген. Жобалау құжаттамасы бойынша сараптама қорытындысы алынған. Содан кейін біздің басқармадан, яғни Шымкент қаласының қалалық орта сапасы және бақылау басқармасынан құрылыс жұмыстары жүретіні туралы хабарлама тастаған, яғни рұқсат алған. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары жүргізілуде, басқарма тарапынан рұқсат берілген. Жер телімінің нысаналы мақсаты ғимараттар мен құрылыстар салуға. Яғни мынау салынатқан құрылыстың атауы сауда орталығын деп көрсетілген жоба бойынша. Даудың басы Дайрабайдың көк сиыры. Әкімнің ескертуіне күнделікті нәпақасын тауып отырған жалдамалы жұмысшылар мен саудагерлер наразылығын білдірді. Отырған орнымыздан көшпейміз деп дау көтергендердің бар айтар уәжі: күнімізді қалай көреміз? Бұл жерден басқа сауда жасайтын жайлы жер таппаймыз деген саудагерлер аудан әкімінен құрылыс аяқталғанша заңдастырып беруін сұрап, талаптарын жеткізді. Ағаштың бар, болаттың бар. Сатушы, мынаның бәрі сатушы, сатқанның бәрі. Сатушы, күшік, бәрі, бәрі. Сүреді, сатады. Айлық қажым, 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 Аудан әкімі Бұқарбай Парманов жер телімі бір ғана кәсіпкерге рәсімделгенін айтып, қалған азаматтарға рұқсат берілмейтінін бірден кесіп айтты. Себебі аталған әрекеттер заңда көрсетілген жер кодексінің талаптарына қайшы. Ағаш сүруге, ағаш сатуға рұқсат берілген жоқ. Жұрт сүріңіздер. Сіздер бір нәрсені екі жиндашымен шатастырмаңыздар. Шешіп атырмыз. Жарайды.
Осылайша мұнда кәсібін домалатып жүрген саудагерлердің заңсыз әрекетіне түбегейлі тыйым салынбақ. Аудан әкімі енді заңды бұзғандарға қатаң ескерту ғана емес, әкімшілік хаттама толтырылып, қомақты айыппұл салынатынын ескертті. Енді талапты пысқырмай құлақ аспағандар айыппұл арқалап, әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Нұрқанат Жарылқап, Рауан Амангелді, Айға қоғамдық телеарнасы.